Төлеген Момбеков, Салтанат. Бірінші бөлім.
талдауға кірсек, бірінші ашық шекте жүреді, барлық қағыстар төмен жүреді. Бас бармақ 5-ті басамыз. Ашамыз. Тағы да көрсетем. Ары қарай. Енді талдауға кірсек, бас бармақ 5, астыңғы шек 3-ші дыбыс, 1-ші саусақпен төмен қағыс ойнаймыз. Ары қарай, тек астыңғы шекті ойнаймыз, 4-ші саусақпен 7-ші дыбыс, төмен жоғары төмен қағыс жүреді. Ары қарай, 7 рет төмен ойнаймыз осы дыбысты. Ары қарай, жоғары қағыс 3-ші дыбыс, астыңғы шек. Тағы да көрсетем. Тағы бір рет көрсетейін. Ары қарай. Енді талдауға кірсек, астыңғы шек 7-ші дыбысты 4-ші саусақпен басамыз, үстіңгі шек 7-ші дыбысты 3-ші саусақпен басамыз, төмен қағыс ойнаймыз. Ары қарай, астыңғы шек 5-ші дыбысты 2-ші саусақпен басамыз. Тағы да бір рет көрсетейін. Ары қарай. Талдаймыз. Төмен қағыс ойнаймыз, тек астыңғы шекте жүреді тақырып, 1-ші саусақпен 3-ші дыбысты басамыз. Ары қарай, астыңғы шек 7-ші дыбысты басамыз, үстіңгі шек 7-ші дыбысты басамыз, бірақ та үстін ғана ойнаймыз. Тартып қаламыз. 1-ші саусақпен 5-ші дыбысты ойнаймыз, үстіңгі шек. Жалғыз өзін. Тағы да көрсетем. Тағы бір рет көрсетейін. Ары қарай. Талдаймыз. 1-ші саусақ 5 үстіңгі шек, астыңғы шек 7-ші дыбыс 4-ші саусақпен. Қағысымыз төмен, жоғары, төмен, төмен. Жоғары қағыста тек үстіңгі шекті ойнаймыз 5-ші дыбысты. Ары қарай 2 шекті төмен ойнаймыз. Енді сіздерге түсінікті болу үшін бірінші бөлімді толығымен асықпай ойнап берейін. Енді осы бірінші бөлімді мәтіні түсінікті болу үшін кішкене жылдамдық қосып ойнап көрсетейін.